Шыйкылдак ауылындагы Екібастұз қаласынын әкімі Аян Бисекиннің халықпен кездесуіндегі басты сұрақ жер туралы болды. Нам на данный момент негде пасти. Бүгінде қой сиырымызды бағатын жер жоқ маңайда. Осы мәселені шешіп берсеңіз, мал бағатын бақташы жоқ, халыққа салынып жатқан айыппұлдар көп. Шыйкылдак ауылы аумағында егіншілікпен айналысатын шаруашылықтар бар. Бағусыз жүрген мал егінге түсіп кете бергесін, олар ұсталып қамалады. Салдарынан мал иелері әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Шыйкылдак сонымен бірге ірі тас жолдың бойында орналасқан, сондықтан қараусыз жүрген мал жолға шығып кетсе, арты қайғылы жағдайға әкеліп соқтыруы мүмкін. Ауылдық елді мекеннің жеріне келетін болсақ, ол жерлерде ауыл тұрғындарының қолындағы мал басы аз болса жайып баға алады. Онда басымдық сауын сиырларына беріледі. Одан кейін қой мен ешкі, жылқы жайылуға мүмкіндік жасалынады. Ал енді мал бастары 15-20-дан көп тұрғындар ұйымдасқан шаруашылық мәртебесін алу керек. Сосын барып жер телімін беретін конкурстарға қатысуға мүмкіндік алады. Ал жеке кәсіпкерлер малын жаю үшін 5 жыл мерзімге дейін жайылымдық жер ала алады. Егер сіздердің үйлеріңіздегі малды ұйымдасқан түрде бағу жағынан сұрақтарыңыз болса, оны тек өздеріңіз шеше аласыздар. Ол үшін бір мал басына деген бағаны көтеру керек, немесе кезекпен бағыңыздар. Дегенмен мал бағамын деген адам болмай отыр деп өкініштерін айтты ауылдықтар. Басын бақташы керек. Күні түні малдың қасына бақташы керек. Қой болсын, жылқы болсын, ірі қара мал болсын, оған бақташы керек. Мен сізге бақташы мәселесін былтыр келген кезде айтқам. Оны ауылда өздеріңіз шешесіз. Мен сізге әкеліп бұл жерге бақташыны тағайындап қоймаймын. Ауылдың ішінде өздеріңіз шешесіз. 2000-нан аз болса, онда 3000-нан төлеу керек. Олар аз болса, одан да жақсы бір жағдай жасау керек бақташы болу үшін. Асқар 70 бастай сиыр, сол шамада жылқы, қойы бар екенін, бірақ соған қарамастан конкурста жер алмағанын айтып, өкінішін жеткізді. Сондықтан оған конкурс тәртібі де түсіндірілді. Жасырдан алған жерді қолдайдық, 1000 гектар, 1000 гектар, оны конкурсқа шығарарын алынды, осы деген жігіттердің барына біз айттық. Бір адам басқа жерден қатысқан жоқ. Осы елдің азаматтары қатысты. Дұрыс па? Осы елдің азаматтарына біз бердік. Заң бойынша. Заңды бұзған жоқпыз. Мен сол конкурсқа неше жыл жүргізгенмін. Мына азамат қатысты, сіз инвестициясы аз болды да? Аймақ сізге түсіндірген үшін. Заңды ешкім бұрмалаған жоқпыз. Ол жазылған заң. Кім инвестицияны көп береді, сол алады. Оны біз жазбаймыз. Ол жоғары жақтан келетін дүние. Тағы да қатысыңыз. Көрейік, байқастайық. Жиын соңында қала басшысы ауыл шаруашылығын дамыту керек, сондықтан шыйкылдак тұрғындарын мемлекеттік бағдарламаларға белсенді қатысуға шақырды.